оңтүстік қазақстан облысында кәсіпкерлік мектептері ашылады мұнда теориялық сабақтармен қатар тіс кәсіпкерлер тәжірибесімен бөліспек жергілікті билік кәсіп ашудың қыр үйренген шәкірттер келешекте жаңа кәсіпорындар желісін ашады деп сенім артып отыр бұл өдемелі индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы бойынша ашылған мал бордақылау кешені жас кәсіпкер сырым ертаев кешенді тұрғызбас бұрын бірнеше жыл осындай жобаларды зерттеп зерделегенін айтады ақырында бұрын соңды кездеспеген тіпті шетелдік тәжірибеде жоқ тың тәсілмен мал бордақылау алаңын салыпты терезелерден күн түсіретін сәуле түсіргенбіз күн бұлардың үстілерін ыстық күні қыздырып ешқандай ауырмайды егер малға күн түспейтін болса олардың аяқтары ісіп ауырып уколмен дәрімен емдеуге тұру біз ондайд ешқайсысын қолданбаймыз етіміз содан кейін біздің экологиық таза тұыққа жатады бұл жерде ауылдың отыз тұрғыны жұмыспен қамтылған кешенде қазір асыл тұқымды мың ірі қара бар оларды алтай бордақылауға барлық жағдай жасалған тіпті едендерінің өзі жылытылады мұның бәрі өнім сапасын жоғарылатуға мүмкіндік береді елбасы биылғы жолдауында ауыл шаруашылығындағы бизнестің дамуына жан жақты жағдай жасау жөнінде тапсырма берген болатын біз мемлекеттің қолдауын пайдалана отырып болашақта сапалы ет өнімін шетелге шығаруды да жоспарлап отырмыз дейді фермер ауыл жастарының бәрінің басын қосып біз өзіміздің опытымызбен былайша айтқанда бөлісіп тұрамыз оларға малды қалай бордақылау керек қалай әкелу керек қалай істеу керек рациорін үйретіп жатамыз көптеген өткен сабақтарымыз да болды мысалы көрші ауылдан да әзір адамдар келіп жатыр үйренуге сұрауға жас кәсіпкерлер біздің ауданда өте көп істейміз деп құлшынып жатыр өйткені біздің елбасымыздың жолдауында көріп атрсыздар аграрлық секторда үлкен үлкен көмектер көрсетіп жатыр өңірде сырым сияқты өз ісін дөңгелеткісі келетіндер көп оңтүстік қазақстан облысында жүз он үш мыңнан астам шағын және орта кәсіпкерлік нысаны жұмыс істейді енді олардың қатары көбейе түспек кәсіпкерлер мектебін ашуды да жоспарлап отырмыз ол жерде сол шағын ғана курста өндіріске байланысты мына бүгін таңдағы біздің қарқын алып отырған мысалы айталық жылыжайлар не болмаса тамшылатып суғару яғни озық технологияға байланысты мына бүгінгі таңдағы талап етіп отырған салаларға байланысты сол жерде нақты сол ердең оқытылатын болады сырымда жаңадан ашылатын кәсіпкерлік мектебінде өз тәжірибесімен бөлісуге әзір ол үдемелі индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы бойынша болашақта ет және сүт өнімдерін өңдейтін кәсіпорын ашуды да жоспарлап отыр болат көкенайұлы нұрмахан мұсатов оңтүстік қазақстан облысынан